Жасөспірім қуат алып тұрған телефонның жанында жатып өртеніп кетті. Ол телефонын қуаттағышқа қойып ұйықтап қалған. Калифорниялық 15 жасар Колтон Пингри телефонның қуаттағышының салдарынан өртке оранған. Ол қуаттағышқа қосылған телефонын жастықтың астына қойып ұйықтап кеткен. Бірнеше сағаттан кейін Колтон өзінің күйіп жатқан сезіп оянады. Күйіктен қатты ауырсынған ол исті бірден аңғарыпты. Айналама қарасам, екі көрпе мен жастық өртеніп жатыр. Жарылыстың ауырлығы соншалық, мен төсектен еденге құлап түстім, дейді ол. Жасөспірім жалынды жалаң қолмен сөндіруге тырысқан. Содан кейін бір бөтелке суды алып, пышақпен тесік жасап, төсектің үстіне су шаша бастаған. Осыдан кейін Колтон жанып тұрған зарядтағышты алып, дәретханаға лақтырған. Артынша жасөспірім әкесін оятып, оқиғаны айтып берген. Колтонның қолы мен арқасы қатты күйіп қалған. Ол зарядтағыш құралын екінші қолданыстағы заттарды сататын интернет дүкенінен сатып алғанын айтады. Құрметті көрермен, ұялы телефоныңызды ешқашанда басыңызға не жаныңызға қойып жатпаңыз. Ұялы телефонды зарядқа қойып жату тіптен қауіпті. Себебі ұялы телефондардың көбі Қытай елінде жасалады. Демек, оның сапасына ешкім кепілдік бермейді. Ал телефоныңызды зарядтайтын құралыңыз сапасыз немесе арзан болса, ол тіптен қауіпті болып саналады. Ешқашанда басыңызға телефонды зарядкеге қойып ұйықтамаңыз. Бұл өміріңіз үшін өте қауіпті болуы мүмкін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.